Сәлем құрметті көрермендер, бүгін сіздермен Қазақ Тренд каналы. Бүгін мен сіздерге жаңа программаны қалай орнатуға болады, сол туралы айтып беретін болам. Жаңа программа дегенде бұл мына программа. Былай экранды төбеден U демнесін асқан кезде кәдімгі айфонның программасы сияқты. Күшті керемет программа десем де болады. Бұл программаны қазір жаңа шыққан болғандықтан өте зор қолдануда. Экранның мына бет жағынан, оң бет жағынан алсаңыздар, центр управления шығады. Егер сол бет жағынан тартатын болсаңыздар, сіздерден WhatsApp, әртүрлі мессенджерлерден келетін сообщениялар осы бетке, мына беттен көрінетін болады. Экранның сол бет жағынан көрінетін болады. Демек, бұл программаны қалай орнатуға болады? Айтпастан бұл каналға лайк қойыңыздар, подписаться басып кетіңіздер каналға, және комментарий қалдырсаңыздар болады. Нені білгілеріңіз келеді, соған байланысты. Енді бұны қалай орнатамыз? Алдымен настройкаға кіреміз. Настройканың ішінен мән беріңіздер, о телефоне деген жерде сіздерде обновление болған болу керек. 12.02 болса, уже бұл программа қойыла береді. Менде последний обновление 2021 жылы болған. Сіздерде обновить еткен болсаңыздар, бірақ көбінде ескі программа болады. Ол сол жаңасын қалай орнатамыз, соны көрсететін болам. Оны қазір ол үшін біз настройканың ішінен экран дегенге кіреміз. Экранды басып береміз, және міне осы жерден соңына түсетін болсаңыздар, мына жерде тұр центр управления и уведомления деп тұр. Осыған кіреміз. Кірген кезіңізде міне тұр использовать центр новый центр управления деп. Сіздерде бұл өшік болады. Міне төбеден тартқандарыңызда міне менде ескі программа орнатылды уже. Мынаны дәл осыны сіздер птичка қойып қосып қойсаңыздар, сіздерге жаңа уведомление шығатын болады. Өте керемет программасы, жаңадан ойлап шығарылған, ішінде өте көп жақсы функциялары бар бұл телефонда. Егер сіздерге видео ұнаған болса, лайк басыңыздар және комментарий қалдырыңыздар. Келесі видеоны нені білгілеріңіз келеді, соған байланысты мен видео түсіретін болам. Оған байланысты міндетті де каналға подписацияны басып кетуді ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.